Сәлеметсіздер ме оқушына? Тараз қаласындағы Алихан Бөкейханов атындағы нөмірі бірінші гимназияның химия пәнінің мұғалімі Бегалиева Гүлнар. Сабағымыздың тақырыбы металдар құймалары, нөмірі 5-ші көрсетілім, металдар және құймалар 9-ші сынып. Сабағымыздың мақсаты құйма ұғымын және оның артықшылықтарын білу, шойын мен болаттың құрамы мен қасиеттерін салыстыру, Қазақстандағы металдардың кен орындарын атау және оларды өндіру үдерістерін қоршаған ортаға әсерін түсіндіру. Балалар, өткен сабағымызды еске түсіре отырып, жаңа сабағымыздың тірек сөзін бірге анықтайық. Ең жұмсақ метал – натрий, ең жеңіл метал – литий, ең сұйық метал – сынап, ең қатты метал – хром, ең ауыр метал – осми, түсті металдар алтын мен күміс, ең қиын балқитын метал вольфрам, ең оңай балқитын метал сезий. Сонымен балалар, біздің бүгінгі сабағымыздың тірек сөзі құймалар. Ерте кезден ақ адамдар таза металға қарағанда олардың құймаларының қасиеттері пайдалы екенін байқаған. Алғаш алынған мыстың құймасы қола болатын. Оның атымен бүтіндей тарихи кезең қола ғасыры аталды. Металдарға тән қасиетке олардың бір-бірімен және кейбір бейметалдармен әрекеттесіп құймалар түзуі жатады. Құйма дегеніміз не? Құйма – қажетті қасиеттері бар, екі немесе одан да көп компоненттен түзілген, оның біреуі міндетті түрде метал болатын қосылыстар. Құймалар физикалық қасиеттер жағынан бастапқы металдардан айтарлықта ерекшеленеді. Таза метал балқу температурасы жоғары, жеңіл, жұмсақ, жемірілуге тұрақсыз, қалыпқа құйылғыштығы нашар болса, құйма балқу температурасы төмен, ауыр, қатты және берік, жемірілуге тұрақты, қалыпқа жақсы құйылады. Металдардың құрамын өзгерте отырып, қажетті қасиеттері бар оңай балқитын ыстыққа және қышқылға төзімді құймаларды алуға болады. Құймалар құрамына қарай бір текті және әр текті деп бөлінеді. Балқығанда тек бір ғана металдың етінісіне айналса, ол бір текті құйма, мысалы жез. Балқығанда әр түрлі металдардың механикалық қоспасына айналса, ол әр текті құйма, мысалы шойын. Құймалардың бірнеше түрі бар, механикалық қоспа, интерметалиттер, қатты орын басу ертіндісі, енгізу қатты ертіндісі. Балалар, метал құймаларымен танысайық. Темірдің құймасы шойын. Шойында темір 93%, көміртек 4% болады. Одан басқа шойында кремний, марганец, фосфор және күкірт элементтері бар. Балалар, шойын жайлы бейне жазбаға көңіл аударайық. Шойын құрамында кремний, күкірт, фосфор, никель, кобальт, хром, марганец, ванадий және тағы басқа өзге элементтер қоспаларының жалпы мөлшері 2,5%-дан асатын темір қорытпасының түрі. Шойын тұрмыстық қазандарды, алаушақ торлар мен пештерді, көмір және отындық пештерді, декоративті құймаларды жасау үшін пайдаланылады. Темірдің құймаларының бірі болат. Болаттың құрамында 96% темірі болады. Сонымен қатар, болаттың қасиетін асылдандыру үшін оған хром, ванадий, вольфрам, молибден сияқты металдарды қосады. Олар болаттың қаттылығын, деформацияға беріктігін, қыздыруға және жемірілуге төзімділігін арттырады. Балалар, келесі бейне жазбаға назар аударайық. Қат баспайтын болат 18% хром және 8% никельден тұрады. Ол коррозияға толықтай берік және су резервуарларын, ас құралдарын, шұңғылша және тағы басқа құралдарды дайындауда қолданылады. Құрамындағы көміртек мөлшерінің көп болуы болатты берігірек етеді. Сондықтан жоғары көміртекті болатты қашау, ара сияқты құрал жабдықтарды дайындауда қолданылады. Вольфрамды қосу болатты өте берік етеді. Жоғары жылдамдықты кескіш құралдар мен бұрғылар вольфрамды болаттан дайындалады. Ванадий мен хром болатқа механикалық беріктік береді. Ванадийлі және хромдалған болат, бұрағыш немесе сомынды бұрайтын кіл сияқты құралдарда қолданылады.
Болатқа титан қосу оның жоғары температураларға төзімділігін арттыра. Сондықтан титан темірлі қорытпалар ғарыш аппараттарын жасауда қолданылады. Мыстың құймаларының бірі қола. Қоланың құрамында мыс 80-90%, қалайы 10-20% болады. Қоланы машина жасау көркемдеп құю үшін қолданады. Мельхиор – мыстың құймасы. Ол жемірлігі тұрақты, әрі әдемі болғандықтан ыдыс аяқ машина бөлшектерін жасау кезінде қолданылады. Мыстың келесі құймаларының бірі нейлзбер. Нейлзбер электротехникада ыдыс аяқ пен көркем бұйымдар, механикалық дәр приборлар, медицина аспаптарын жасау кезінде пайдаланылады. Мыстың кеңінен таралған құймаларының бірі жез. Жездің құрамында мыс 60-90%, мырыш 10-40%. Жез қатты, оны машинада жасауда, тұрмыстық техника бұйымдарын жасау кезінде пайдаланылады. Алюминийдің құймасы дюралюминий. Дюралюминийдің құрамында алюминий 95-97%, мыс 1,4%, магний 0,14-2,8% аралығында, магний 0,12-1% аралығында болады. Оны авиация, машина, кеме жасау өнеркәсіптерінде қолданылады. Алюминийдің келесі құймаларының бірі балалар силюмин. Оны жеңіл беріктігіне байланысты авто тұрмыстық заттар бөлшектерін құю кезінде қолданады. Балалар, Қазақстан металл кеніне бай елдің бірі болып табылады. Қазақстанның кен орындары Алтайлы тау бөктерінде 9-ға жуық полиметалл кен орындары, Жезқазғанда мыс, қорғасын, мырыш, никель, кобальт, алюминий, Қаратау жоталарында қорғасын, мырыш, ванадий, темір кендері бар. Балалар, кітаптарыңыздағы 93-ші беттегі нөмірі бірінші есепке көңіл аударайық. Массасы 500 грамм, күміс пен магний құймасына тұз қышқылымен әсер еткенде, көлемі 112 литр, қалыпты жағдайда газ бөлінеді. Қышқылда еріген металл массасын және әр металдың құймадағы массалық үлесін анықтаңдар. Есепті шығармас бұрын бірінші есептің берілгенін жазамыз. Күміс пен магнийдің қоспасы 500 грамм, бөлінген газ 112 литр, қалыпты жағдайдағы көлем 22,14 литр мольға тең. Табу керек магнийдің массасын және магнийдің көлемін массалық үлесін және күмістің массалық үлесін табуымыз керек. Шешуі есепті моль арқылы шығарамыз. Біз бөлінген газдың молін тауып аламыз. Яғни ол сутегі газы, оның моль саны 5 мольға тең. Есептің шартында сутегі газы бөлінеді, яғни газ бөлінеді, ал күміс қышқылдармен әрекеттескенде сутекті бөле алмайды. Сол себеппен біз реакция теңдеуін магниймен жазамыз. Магний қосу 2H хлор түзіледі магний хлориді, бөлінген газ сутегі. Зат массасының сақталу заңы бойынша белгілі және белгісіз заттардың астына моль санын жазамыз. Магний 1 моль, сутегі 1 моль. Есептің шарты бойынша сутегі 5 моль, магний x моль. X тең 5 моль. Яғни магнийдің моль саны 5-ке тең. Осы мольді пайдаланып біз балалар магнийдің массасын табамыз. Массаны табу үшін 5 мольді магнийдің мольдік массасы 24 грамм мольға көбейтеміз, нәтижесінде 120 грамм шығады. Яғни балалар магнийдің массалық үлесін табу үшін жалпы құйманың массасы, яғни магнийдің массасын құйманың массасына бөліп 100-ге көбейтеміз. Сол кезде магнийдің массалық үлесі 24% болды. Күмістің массалық үлесін табу үшін 100%-дан 24%-ды аламыз, нәтижесінде 76% шықты. Сонымен есептің жауабы магнийдің массасы 120 грамм, магнийдің массалық үлесі 24%, күмістің массалық үлесі 76%. Оқушылар, назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.